Алматыдағы университеттердің бірінде заң клиникасы ашылды. Дуальды білім беру негізінде қолға алынған жоба теория мен тәжірибе арасындағы алшақтықты азайтуға ықпалын тигізбек. Студенттер білім ала жүріп, заң клиникасында тәжірибе жинақтайды. Яғни профессорлардың менторлығы мен нақты кейстерді зерттеп, халыққа заңгерлік кеңес береді. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында заң мен тәртіп, білім мен парасат үстемдік ететін қоғам құруымыз керектігін айтқан болатын. Әділетті қоғам құру үшін заңгерлердің кәсіби біліктілігі жоғары болуы тиіс. Университет басшылығы бірнеше нотариалдық, адвокаттық қауымдастықтармен келісім шартқа қол қойған. Енді заң клиникасында білікті мамандар өз тәжірибелерімен де бөлісе алады. Студент сол заң клиникасында 3 жыл практика жасап, университетті бітірген кезде тек қана жалпы бір университеттің бітірушісі түлегінде емес, сонымен қатар 3 жыл практикалық негізі бар, әртүрлі адвокаттық, нотариалдық және басқа заңдағы салаларда практика алған білім бітіруші сияқты шығады. Осындай студенттерге нарықтықта өте үлкен сұраныс бар.